Теріскеге алғаш рет Ресей Федерациясының әйгілі бандонионисті Александр Митинев келді. Өнерпаз сахна төрінде Аргентин тангосы Жорж Бизе операсынан алынған арияларды ойнады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Александр Митинев бандонеонда 8 жасынан бастап ойнайды. Оның бұл музыкалық аспапты таңдауына түркі болған аргентиналық композитор Астор Пиццолоның өнеріне деген қызығушылық. Ол бала кезінде осы өнерпаздың танго нуэво әуеніне ғашық болыпты. Александр өзінің шығармашылық жолында халықаралық дәрежедегі түрлі фестивальдар мен байқауларға қатысып бағын сынаған. Мәселен, Нидерландыда өткен Дабл Очо танго жобасына қатысқаннан кейін бандонеонист өз білімін осы елдің азаматы маэстро Густаво Бейтельманнан тәлім алып білімін шыңдаған. Петропавл қаласына келгеніме қуаныштымын. Бүгін солтүстік қазақстандық көрермендер үшін Аргентин тангосы Жорж Бизе операсынан алынған ариялардың әуендері орындалды. Александр Митиневтің камералық музыка концерті жергілікті облыстық филармонияның симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен өтті. Ал мына әуен танго куэсі деп аталады. Бұл музыканы француз композиторы Ричард Галиано жазған. Концерт теріскейлік көрермендердің шын көңілінен шықты. Концерт очень классный. Концерт тамаша өтті. Өзіме танго музыкасы өте ұнайды. Концерт запомнился тем, что... Концерт жақсы әсер қалдырды. Осындай шаралар қаламызда жиірек болса екен. Сағыныш Марқашева, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.